Ал көктемде болған су тасқынынан зардап шеккен Қарағанды облысына қарасты Токаревка селосының тұрғындары баспанасыз отыр. Тасқын салдарынан ауылдың 300-ге жуық отбасы панасыз қалды. Республикалық және облыстық бюджеттен бөлінген 2 миллиард теңгеге елді мекенде 205 үй салынуы тиіс болатын. Алайда бүгінде тек 8-і ғана бой көтеріпті. Баспанасыз отырған ауылдың тұрғындары күндерін малғұрада көруге мәжбүр. Это наша кухня, а вот наш сарай. А тут сарай сразу же. Ауыл тұрғындары 4 ай бойы баспанасыз отыр. Су тасқынынан үйлері қирап, оның орнына жаңасы салынады деген уәде орындалмаған. Халықтың әр күні әкімшіліктің алдында жиналумен басталады. Жаңа үйлердің құрылысымен айналысып жатқан мердігерлер қаражаттың жоқтығынан құрылыс жұмыстарын тоқтатқан. Бізге тек үйімізді салып берсе болғаны, басқа ештеңе керек емес. Қазір тұрмыстық жағдайымыз өте төмен. Малғорада тұруға мәжбүрміз. Ол сарай да қирап қалуы мүмкін. Ауылда барлығы 205 баспана салынуы тиіс. Әзірге тек 8 отбасы жаңа үйлерге қоныстанып үлгерді. Бір айдан кейін оқу жылы басталады. Балаларымыздың жағдайы қандай болмақ дейді ауыл тұрғындары. Жергілікті атқамінерлер үй құрылысына бөлінген қаражат кешігіп түсуде деп ақталуда. Финансирование проблемы как? Вы же знаете, документация даже не сразу делается. Әрине, біз бүгін пайда болған мәселелерге бейжай қарамаймыз. Құжаттама сұрақтары шешіліп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, бұл жұмыс бір күндік шаруа емес. Бәріне уақыт керек. Сондықтан келесі аптада барлық сұрақтар шешіледі деген үміттеміз. Жаңа үйлерді тапсыру мерзімі 1 қыркүйекте белгіленген болатын. Шенеуніктер 40 күн ішінде барлық баспананың құрылысы аяқталады деп сендіріп отыр. Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Асет Асайынов, 24 KZ, Қарағанды облысы.